FIFA-ның 9-шы президенті Джани Инфантино және құрметті қонақтар. Осы қазір үшке қарай шыны керек басында. FIFA Fair Play міне жүлдесі Қазақстан құрамасының капитаны Игитаға тапсырылды. Қарсыласқа құрмет, таза ойын, әділ ойын көрсеткен Қазақстан құрамасы дәл осындай сыйлыққа ие болды. Каунастан қорғайтпаймыз ағайын, осындай жүлдеміз бар. Джош Уилкинс, Америка құрама штаттары, Хасан Мұхаммед, Мысыр, Кристофер Синклер, Жаңа Зеландия, Галера Назими. Бүгінгі ойында уақытқа қадағалаған төреші. Тайнан Қазақстан құрамасы бұл әлем чемпионатында күміс бутсы деп жатады. 6 гол соқты, негізі 7. Тайнан жаңа 3-ші орын үшін таласта да өзіміздің қақпамызға гол соғып жіберді. 6 голмен 3-ші орын қола бутсы алып отыр. Пани осып кетті, Панидің еншісінде 8 гол бар. Оны естен де шығарып жіберіптік біз. Афонсо мен Тайнанда 6 голдан, Қазақстан жоғары тұрғаннан кейін Тайнан алды. Пани осы әлем чемпионатында 8 гол соғып, 2-ші үздік сұрмерген атанды. Қазір қызық болып тұрғаны бұл үздік қақпашы Бебеге беретін шығар деген ой келді. Үздік сұрмерген Феррау, Николас Сармиента, қазір мен жанкерлер қатарынан екі мәрте әлем чемпионатының үздік қақпашысы атанды. Колумбияда да дәл осы темір қолғапты Николас Сармиента алды. 23 жаста екінші рет үздік атанды. Үздік ойыншыларды анықтап жатыр қазір. Үшінші үздік бұл Дуглас, Қазақстан құрамасының қорғаушысы. Тосын сый жасады Қазақстан бұл әлем чемпионатында. Біраз таң қалдырды. Панидің екінші жүлдесі, екінші мәрте күміс жүлдені алып кетті. Үздік сұрмергендер тізімінде де екінші, үздік ойыншылар тізімінде де екінші. Басты арманына қол жеткізді және турнирдің үздік ойыншысы атанды Рикардиньо. Литвадағы өткен әлем чемпионаты Қазақстан құрамасы үшін тарихи сәт болғаны анық. Естелік сурет. Әлем чемпионатының күміс жүлдегерлері міне назарларыңызда. Аргентина құрамасы өзінің барша жанкүйерлеріне осылайша алғысын білдіруде. Кім? Жоау Матас. Төртеміз көтерейікші дейді. Төртеміз көтерейік дейді. Төрт бірдей Португалия құрамасының оғландары әлем чемпионы деген кубокты төбелеріне көтерді. Лайықты. Өте тартысты кездесу өткізді. Тіпті білесіздер Испанияға қарсы. Талай мәрте айттық оны да. Испанияға қарсы 2-0 есебімен жеңіліп тұрып, сол қиын ойынды шығарды. Өздерінің пайдасын аяқтады. Сөйтіп чемпиондық атаққа да қол жеткізді. Бір ай бойы қадыр мен жанкүйерлер бізбен бірге әлем чемпионатын көргендеріңіз үшін сіздерге де алғыс білдіреміз. Бір ай бойы осы әлем чемпионатында жұмыс істеген дыбыс режиссерларға мың алғыс айтамыз. Ал осы финалдық ойынды сіздермен бірге тамашалаған мен Уалихан Қосанбай және әріптесім Әділет Құсайын сіздермен қоштасамыз. Трансляциямызда өз мәресіне жетті. Келесіде жолыққанша аман, сау болыңыздар ардақтағайын.